9 бірдей ителгіні шегара асырмақ болғандар ұсталды. Қызыл кітапқа енген сұңқар тұқымдас құстарды Бесағаш шекара бөлімшесі аумағынан Қырғызстанға өткізбек болған. Қылмыскерлердің Қырғыз жақта асвайласы болғаны анықталды. Құс салынған қорапты шекарашылар ашқан кезде күдіктілер қашып үлгерген. Қазір іздестіру шаралары жүргізіліп жатыр. Орманшылар залал көлемі 58 миллион теңгеге жуық дейді. Браконьерлер бұл құстарды Біріккен Араб Әмірліктері мен Қатар мемлекеттеріне жібермек болған. Ол жақта сұңқардың құны 10 мыңнан 50 мың долларға дейін барады дейді мамандар. Құқық бұзушылық азаматтар қашып кеткен, оқиға орнынан жаңағы қорапшаға салынған құстарды тастап. Осы аталған іс бойынша Жамбыл аудандық ішкі істер басқармасымен қылмыстық іс қозғалды. Қазіргі таңда 339 баптың 1-ші бөлігімен 9 бас құс Шымкент саябағына өткізілді. Уақытша ұстап сонда сот шешім шыққанға дейін.